Украинаға қаршы бұйық женг башлатылғанындан берлі Руслар женг мейданында 41 бин аскеріні ғайып етті. Украина баш штабының малыматына көре Украина аскерлері кечкен көндеваманда дұшманнан 7 танкыны, 7 зырхлы арби машинасыны, 16 артиллерия системасыны ве 1 учағыны yok етті. Бұл вақтысы дұшман танк ве град системаларының Харьков жеварындаки көйлеріні ұжым еткен. Славянск шері янында истигбарат кешірмек үшін Украин позицияларына якынлашқанлары бошына алған. На Слов'янському напрямку ворог здійснював вогневе ураження поблизу Чепіля, Протопопівки, Грушувахи, Гусарівки, Дібрівного, Мазанівки, Краснопілля, Долини та Барвінкового. Силами розвідувальної групи намагався уточнити розміщення позицій наших військ у напрямку Мазанівки. Успіху не мав, група відійшла. Авдеевка юнелешінде Ишгалжилер Новокалынова, Новоселевка, Авдеевка, Нетайлова, Писки ве Красногоревка хасабаларына ұжым етті. Веселі жеварындаки Украин арбелері позициялары учақларынан ұжым етілген. Душман Писки юнелешінде ұжымге кечмеге тырышқан, ама муафақиетсізлікке ұғыраған. Відзначається посилення противником угруповання військ на Криворізькому напрямку. Фіксується активне залучення противником авіації для контролю надводної та повітряної обстановки у північно-західній частині акваторії Чорного моря. Зберігається загроза завдання ракетних ударів по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури на території України. В акваторії Чорного моря перебувають 6 носіїв крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Ишгалжы devletінің да 11 арби esir алынды. Кечкен күн девамында Украина деңіз пиядежелері ұрыш вақтында бір забит, бір прапорщик ве сөзде ДНРден чағырылған 9 аскеріні тұтты. Украина арби деңіз құбетлерінің ел басшылығы қайдеткеніне көре, бұл Украина арбилері Херсон йөнелешінде қарышы ұжым кершеклештірілмесінің нәтижесідір. Украина халқара ұқуғына riayet еткені үшін Ишгалжелер сақ қалып esir алынды. Сьерра-Леона байрағы алтында Разон адлы гемі Ливаннан Триполи лиманына yol ала. Оңа 26 бин тонна Украин Мысыр бұғдай юкленген. Бұйық женг башлағанындан берлі бұ Одесса лиманындан шыққан ilk юк гемісідір. Бұ Украин захиресі ихрач етілмесі үшін телекөзсіз коридорлар аққында Украина, Түркия ве Бірлешкен Миллетлер аңлашма имзалаған сон мүмкін олды. Разон гемісіні Украин байрағы алтында олған буксер озғара. Ми в тісній співпраці саме виконуємо спільні завдання як по цивільному судноплавству, так і по безпеці кораблеводіння. В нашій країні безпосередньо за навігаційно-географічне забезпечення цивільного судноплавства відповідає державна установа. В багатьох країнах це виконує завдання структури, які у складі Міністерства оборони чи військово-морських сил. Звичайно, є комплекс заходів, які ця державна установа повинна виконувати в інтересах оборони держави. Зараз з початком відкритої агресії наша співпраця найбільш тісною стала. Ми спрямовуємо їх діяльність з точки зору оборони держави. Гема hareket etmesini umumi koordinasyon merkezde nezaret eteler. Avgust'un 2'sinde Razon İstanbul'a barıp çıkmalı. Анда юк тешкірілмелідері. Після того, як судно стане на якір, прибуде спеціальна делегація представників Росії, України, Туреччини та ООН у спільному координаційному центрі та проведе перевірку вантажу. Одесса лиманында Украин захиресінен олған 16 гема bulunmakta. Олар шымды Ознев бетіні беклей. 75 бин рубле 10 рублелік капиклерінен адвокат Эдем Семедляев Ишгалжелер оңа санкедерсін Рус ордосын етибардан түшіргені үшін белгілеген пара жазасын өдеді. Бұйық женг башламасының ilk күнлері Facebook қолланıcılarından бірі Украинаға Русия ұжымыны тағбих еткен язысында адвокатының сайфесінде қайдеткен. Майысының 26-сында Рус құветшілері Эдем Семедляевке низбетен мемори протокол тұзды. Шукуныде сөзде махкеме адвокатына қабатлы рақтанып, оңа 75 бин рубле пара жазасыны белгілеген еді. Эдем Семедляев бұл тақыпны өз фалиетінен бағлай, чүнки о, ишғал етілген Қырымда сияси ве дини
себеплерден тақып етілген Украина ватандашларына қоршаламаға девам ете. Народ и все не безразличные люди помогли собрать этот штраф, и уже по традиции 10-рублевыми копейками мы отнесли этот штраф в этот банк. И вот по итогу получилось 3 больших пакета, которые мы вдвоем еле принесли. Работники банка, конечно же, были в шоке. Сказали, что если вы хотите отомстить сотрудникам МВД, которые вам выписали этот штраф, то, к сожалению, эти копейки до них не дойдут. Мы сказали, что мы никому не мстим, а это деньги те, которые собрал народ, которые собрали люди для того, чтобы поддержать меня и выразить свою такой, так сказать, протест против этих всех, по моему мнению, незаконных штрафов. Украина телеүкетсілік қызметі Русия Херсон вилаетінен ишғал етілген қысымында сақты референдумға азырлық көргеніні таздықлаған весеқаларыны әлде етті. Бөле шекілде руслар Украинаның және регионларына запт етілмесіні қанунилештірмеге істей. Украина істекбаратының малыматына көре ишғалжелер әрей беруінің концепциясын азырлаған. Ерлі ишғалжелерінен ишбірлікшілер ісе 20 ерлі сайлав комиссиясыны тешкіл етмелі. Сақты референдум тешкіл етілмесінің esas ролі волонтеры за Россию тешкілетіне айырылған. Украина телекестілік қызметінде қайдеткенлеріне көре сөзді референдум кечірілмесіне әлақасы олған сатқынлар ве Русиядан олған оларынан идарежелері белгіленген. Під кураторством спецслужб РФ її учасники мають роззосередитись в регіоні для імітації підтримки окупантів місцевими жителями, а також створення постановочних сюжетів для РосТБ. Для цього активісти планують організувати більше 140 одночасних проросійських пікетів, понад 30 з яких має відбутися в обласному центрі. Висвітлювати агітаційні зібрання мають підконтрольні Кремлю медіаресурси та блогери, яких уже масово перекидають до регіону. Проте, згідно з перехопленими ворожими матеріалами, колаборанти доповідають своїм російським керівникам про те, що херсонці не сприймають ідеї приєднання, чинять активний супротив та очікують на звільнення регіону від агресорів. Украина майжилері Херсон вилаетінің 46 Койбе қасабасына ишгалжелерден азат етті. Бұны Херсон вилаетінің Арби мемориеті ел басшысы вазифесіне айда еткен Дмитро Бутри хабар етті. Оның сөздеріне көре азат етілген территорияда бұтынлей виран олған койлер бар. Шымды де олар тоқтамадан ұжым етілмекте. Анда сакинлер қайтмасы шымдылық чарисыздыр. Оның үшін Арби мемориет анда қалған инсанларына Херсон вилаеті азат етілмегенне қадар регионны терк етмеге чағыра. Сьогодні Херсонщина деокупована вже 46 населених пунктів. Більша частина – це північна, яка межує з Дніпропетровською областю. Ну і небагато саме тут з півдня, яка межує з Миколаївською областю. Дійсно, є села, які практично зруйновані. Тут на 90% різна ступінь їхнього, скажімо, руйнувань. Я особисто їздив по тим селам. Проблема в тому, що вони дійсно знаходяться і на сьогоднішній день під постійним обстрілом. Uzаққа ата білген Алманияның Марс-2 адлы реактив системалары Украинаға кетірілді. Бұны Украинаның Мудафа назирі Олексей Резников хабар етті. Бұл реактив системасы Америкада ясалған М270 системаның нұқсасыдыр. 12 ракета 60 сания девамында атыла біле. Юкленген ракеталарға көре 38-ден 300 километр ұзақлықта олған нишанларыны ұра біле. В Україну прибув третій брат Longhen Family РСЗВ Марс-2 з Німеччини. Дякую Німеччині та особисто моїй колезі міністру оборони Крістіні Ламбрехт за ці системи. Наші артилеристи вітають німецьких партнерів. Uzақта олған нишанларына ұра білген системалар қорантасына да 4 Хаймарс системасы қошылды. Резников қайдеткенне көре Украина аскерлері муафақиетнен бұл силаны қоллана білгенні избатлайды. Хаймарс системасы атқаны вақыт олған сез оқ позицияларда бұл язының хиті олды.